Келесте жасалған жиһазға еліміздің барлық аймағынан сұраныс бар. Тұрмыс жабдықтарын төрт ұста үй жағдайында жасайды. Қарағашқа қалып беріп көрікті дүние жасау қиын ба? Одан қанша пайда табуға болады? Толығырақ келесі бейне материалда. Жиһаз жасау үшін алып зауыт үлкен аймақтың керек жоқ. Еңбекқорлық қажетті құрал жабдық болса болғаны. Талғат Нәби 7 жылдан бері нәпақасын осы саладан тауып жүр. Сондай-ақ ол бар білгенін жастарға да үйретеді. Бүгінде оның 5 шәкірті бар. Кәсіпкер бүгінде тапсырысқа жұмыс істейді. Алдымен қажетті өлшемге сай ағаш бөлшектерін кесет, бір жиһаз 3-4 күн шамасында дайын болады. Содан соң иесіне тапсырады. Табысты шәкірттерімен тең деп бөліседі. 5-6 ay болып қалды, жұмыс істеп жатқаным осы жерде Талғат ағамның қолында. Сәл осы саланы үйреніп, өз кәсібімді дамытқым келеді. Осы жалпы осы мебельді қолға алғым келеді осы. 50-ге жуық мебель істедік. Ол Алматы жақтан сұраныстар болып жатыр. Алматы, осы Шымкент, Абай, әр жерден сұраныстар көп. Уста бір айда 10 шақты ірі көлемдегі жиһаз жасайды. Оған қажетті шикізат Ресейден әкелінеді. Қосалқы бөлшектер де солай шекара асып келеді. Кәсіпкер мұны елімізде жиһаз өндірісіне қажетті бұйым жасайтын кәсіп орындардың аздығымен байланыстырады. Салдарынан тауар құны қымбаттайды. Мәселен, ұстаның бүгінгі тапсырысы 1 миллион 300 мың теңгелік жиһаз. Бағасы қымбат болса да тұрғындар тауарды сатып алады. Көріп жатырмыз, есіп жатырмыз, арзан бұйым қояды, фурнитуралары. Есіктер ашмастар, ручкалар, ұстағыштар, татқыштар, солар арзан қойған екен. Ол міне анда уже табысы көп қалады. Мысалы, мына суырманды көрсетіп кетсе болады. Мына суырманның өзі дәлел. Мысалы, мына суырма, мына бір суырма, бір суырманың өзі 40 килограммға дейін салмақ көтере алады. Бұл суырма 40 килограммға дейін салмақ, тандем деген суырма. Бұл асты арголит болмайды, кәдімгі LDS ламинат болады. Жиһаз құны қалтаға жеңіл емес. Биыл тұрмыстық жабдықтар құны былтырғыдан 11%-ға қымбаттаған. Жиһазды ең көп өндіретін аймақтардың көш басында Алматы қаласы тұр. Мегаполисте 22,8 миллиард теңгенің тауары өндірілді. Ал екінші және үшінші орындарда 8,5 миллиард теңгенің өнімімен Алматы облысы және 6,9 миллиард теңгенің өнімімен Түркістан облысы тұр. Нұрдәулет Сыздық, Рамазан Оспан, Түркістан 24.